Қызылордада қала күні бір ай тойланып, дүбірлі думан бүгін гала концертпен түйінделді. Дәл қазір орталық стадионда өтіп жатқан мерекелік кештен өңірдегі әріптілшіміз Әділбек Серікұлы тікелей эфирге қосылуға дайын. Әділбек, биыл Сырдың бас шаһарына неше жыл? Әділбек. Кеш жарық, саламат. Екі ғасырлық тарих бар Қызылорда қаласының. Туған күнін алтын күзде тойлау жылдағы дәстүрге айналған. Міне, ырысты күрішті өлкенің еңбеккерлері бүгін егін науқанын аяқтап, мол өнімге кенелгенде айта кеткен жөн. Думанды шарада сол еңбек ұжымдары құрметтеліп, түрлі сала өкілдері елдің алдында шерумен жүріп өтті. Жалпы орталық стадиондағы гала концертке 12 мыңға жуық көрермен келеді деп болжанған. Қазірдің өзінде жиналған халықтың қарасы қалың. Тұрғындар керемет көңіл күйге бөленіп, мерекенің лебі сезіліп тұр. Қайырлы кеш, бүгінгі мерекеге өзіңіздің лебізіңізді білдірсеңіз. Ең алдымен Қызылорда халқының қызығушылығын осы облыстың орталығы мерекелік мерекесіне құттықтаймыз. Мереке өте керемет өтіп жатыр. 30 күнге созылған осындай іс шаралар барлығына куә болып келе жатырмыз. Бүгін осы гала концерт өте керемет деңгейде, аура керемет, стадион лық толы. Халықтың атынан барлығына алғыс айтамыз. Осы ретте Сыр жұртшылығына арнап республика халқын алдағы республикалық күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Барлығына рахмет айтамыз. Рахмет. Жалпы көпшілік мемлекеттік мерекелердің тізіміне енген республика күніне жасалған тамаша тарту болып деп те айтып жатыр. Сондай ақ шара басында қаланың дамуы мен өсіп өркендеуіне үлес қосқан бірқатар ел азаматтарына Қызылорда қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Гала концертте жергілікті өнерпаздармен бірге қазақ эстрадасының жұлдыздары да ән шырқап, бүгінгі кеште Сыр елі әнмен жырға бөленбек. Студия. Рахмет, Әділбек.